Қызылорда қаласына жер асты таза суы қосылғанына 5 ай өткенімен кейбір тұрғындар әлі күнге дейін сапалы тіршілік нәрінің пайдасын көре алмай келеді. Қаланың қақ ортасында орналасқан көп қабатты үй тұрғындары пәтерімізде судың қысымы төмендеп, су мүлдем ақпай қалды деп ашынады. Соның салдарынан сапалы су түгілі бір тамшыға зар болып отырмыз дейді олар. Бұған дейін өзен суын пайдаланып келген қызылордалықтар осыдан 5 ай бұрын қалаға сапасы жоғары жерасты таза суы қосылғанда бір қуанып қалған еді. Алайда бұл қуаныш қала халқының барлығына бірдей ортақ бола қоймапты. Өйткені кейбір көп қабатты үйдің тұрғындары сапалы судың рахатын көре алмадық деп налайды. Таза су жоғары қабаттарға жетпей, азаматтар мүлдем сусыз қалған екен. Скважина қосылғанымен түк бізге таза су көтерілмейді, пайдасы жоқ, мына су жоқ, мына. 5-ші тасып ішеміз. Ауыз судың тауқыметін тартқан көпшілік қосылған жерасты таза суының қысымы өте төмен дейді. Жоғары қабаттарды айтпағанда, төменгі қабаттардың өзінде тіршілік нәрінің тоқтап тұрғандығын айтады. Айтуларынша соның салдарынан бүгінде тұрғындар суды сатып алып ішуге мәжбүр екен. Тұщы су ішеміз демек, тұщы су түгіл ащы суымызға зар болып қалдық. Мына 53 томның халқы барлығы күндізгі бетондарын алып, жан-жақтан су іздеп жүр. Ақшамызға су сатып алып ішеміз. Биыл осы қалай су скважинаға қосылды. Сонан бастап бізде су проблемасы басталды. Осы кезге дейін біз сусыз отырмыз, жан жақтың бәрінен тасып, уже алатын жеріміз жоқ, шаршадық. Ал су жүйесі мекемесінің мамандары бұл мәселенің жер асты таза суына қосылғанға ешқандай қатысы жоқ дейді. Олар тұрғындардың сусыз отыруына басты себепті құбырдағы бұранданың тозып тұрғандығымен түсіндірді. Ішіндегі бұранда дейміз ғой, задвижка. Задвижка ауыстырылмаған. Оны қозғауға қазір тіпті мүмкіншілік жоқ. Егер қозғап жүрейін десек, ол шіріп тұр. Егер қозғап жүретін жағдай болатын болса, қазір оны судан айырыламыз. Мамандардың сөзінше осы мәселеге қатысты бүгінде тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. Ал сырттан су тасып ішіп отырған халық жуық арада тазада сапалы ауыз суға қарық болуды армандайды. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда.